Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, тыңдармандар. Бизнес және құқық кафедрасының аға оқытушысы Сүлейменова Эльвира Батырбекқызы. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы этнодемографиялық үдерістер мен ұлтаралық келісімнің дамуы. Жоспар Қазақстан Республикасының қоғамдық саяси өмірін демократияландыру. Екінші қаралатын сұрағымыз – саяси партиялардың дамуы және партиялық жүйе. Үшінші қаралатын сұрағымыз – азаматтық қоғамның дамуы және оның саяси институттары. Төртінші сұрағымыз – Қазақстан Республикасында қоғамды қозғалыс. Бесінші сұрағымыз – қаралатын Қазақстандағы миграциялық және демографиялық үрдістер халықтың этникалық және әлеуметтік құрамындағы өзгерістер. Және алтыншы сұрағымыз нұрлы көш бағдарламасы. Дәріс мақсаты қоғам өмірін демократияландырудағы, саяси партиялар мен қозғалыстардың ролін ашып көрсету. Дәстүрлі және президенттік институттардың пайда болу тарихын талдау және халық құрамындағы өзгерістерді зерделеу. Дәрістің жалпы мазмұны Қазақстанның тәуелсіздік жағдайындағы қоғамдық саяси өмірін демократияландыру, азаматтық қоғамды дамыту, республикадағы миграциялық және демографиялық үрдістерді реттеу бағытындағы іс-шараларды құрастырылады. 1985 жылдан кейінгі Қазақстан эволюциясының басты қорытындысының бірі саяси плюрализм арқылы көп партиялық жүйеге өту болатын. Біртіндеп саясаттандырылған қозғалыстардың жаппай өрістеуі Қазақстандағы көп партиялықтардың қалыптасуына жол ашады. Негізгі азаматтық және саяси қозғалыстар барысында өз еркін білдіруге деген құқықты пайдалануға талпыныс 1986 жылғы Алматыдағы желтоқсан көтерілісінен бастау алған болатын. Ақыры демократиялық үрдістер барысында қоғамда көп партиялық жүйелер қалыптасты. Көп партиялықты құқықтық жағынан реттеу Қазақстан Конституциясының 5-ші бабында, сондай-ақ Қазақстан Республикасының қоғамдық бірлестіктер туралы 1996 жылы және саяси партиялар туралы 96 жылы заңдарында қамтамасыз етілді. Бұның нәтижесінде 1999 жылы республикада 14 саяси партиялар және 30-ға жоқ саяси қоғамдық қозғалыстар және бірлестіктер құрылды. Ал көп партиялық үрдісін қалыптастыру болса, ол саяси радикализм мен экстремизмге тосқауыл қоюға барлық саяси партиялар мен қозғалыстардың олардың қоғамды билік құрылымдары мен тиянақты және тұрақты пікірталас аясынан кеңейту мүмкіндігін туғызып отырды. Сонымен бірге бұл көп партиялықтың үрдіс кез келген партия мен топтар тарапына саяси билікті монополияға тосқауыл қоюға жағдай жасайды. Сөйтіп еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін қоғамдық бірлестіктерді ең алдымен партиялар мен қозғалыстар арқылы өзіндік бастаған өзгерістер неғұрлым тиімді түрде жүзеге асырыла бастады. Қазақстанның көп партиялық жүйесі дамуының кейінгі кезеңдерінде Азаматтық партия 1998 жылы, Қазақстандық республикалық партиясы 99 жылы, Отан партиясы 99 жылы болып дүниеге келген болатын. 2002 жылы 15 шілдеде қабылданған саяси партиялар туралы жаңа заңның негізінде саяси партиялардың құқықтық кепілдіктері заңдастырылып, саяси партиялардың мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдарымен қатынастары реттелді. Тәуелсіз Қазақстанның ширек ғасыр дамуына ресми мәртебе алғандығын сол өзіндік жаңағы бірлестіктердің әділет
әділет басқармаларымен құрастырылып отырған болатын. Егемендік жолындағы Қазақстанның азаматтық қоғамының мұнда 19 облыстық және 22 селолық кәсіподақ жетістіктері Қазақстанның өзіндік мүшелерін құра отырып, негізгі формасы еңбекшілердің, яғни осы кезеңдегі әлеуметтік экономикалық құқықтық қорғау, тұрмыс мәдениет және жұмысты қамту өз ұсыныстарын әзірлеу жаңа заңдылықтарына қызметке шығару өзіндік орын ала бастады. Осы аймақтардың көрінісінде 1993 жылы республикадағы кәсіподақтар туралы заң қабылданған болатын. Сол заң бойынша кәсіподақтарға деген өзіндік ұсыну құқығы берілген болатын. Мұның да өзі осы заң шығарушы органдардың талап етілуіне, мемлекеттік жүргізетін әлеуметтік экономикалық саясат бағытынан ықпал етіп, және оған өзіндік мүмкіндік берді. Қазақстанның әйелдер қозғалысы қоғамдық секторында өзіндік дамуына да үлесін қосып, және де Қазақстандағы әйелдер қозғалысы жанындағы республикалық және де осы үкіметтік емес ұйымдарды бәсекеге түсіріп отырды. 2002 жылы 20-шы қыркүйекте елімізде құқықтық реформаның өзіндік жаңа кезеңі басталған болатын. Сол Қазақстандағы құқықтық реформаны жүзеге асыру бағытындағы маңызды қадамдар. Бұл Қазақстан Республикасы бойынша өкілдік институттардың енгізілуімен жаңа тәжірибеге енгізу болып табылады. Сондай-ақ қарулы күштер мен ішкі істер министрліктерінің басшылығына азаматтық министрлердің тағайындалуы да құқықтық реформа формадағы тәжірибелердің бірі болып табылады. 2002 жылы 20-шы қыркүйекте елімізде құқықтық реформаның жаңа кезеңі басталды. Қазақстанда құқықтық реформаны жүзеге асыру бағытындағы маңызды қадамдар Қазақстан Республикасы бойынша өкілдік институттардың енгізілуімен сот жүйесіндегі алқа билер сотының тәжірибеге енгізілуі болды. Сондай-ақ қарулы күштер мен ішкі істер министрліктерінің басшылығына азаматтық министрліктердің тағайындалуы да құқықтық реформадағы тәжірибелердің бірі болып табылады. Бір сөзбен айтқанда, елде азаматтық құқық неғұрлым дамыған болса, соғұрлым дамитыны белгілі. Егер біз дәстүрлі қазақ мемлекеттік билік мәселесін сөз етер болсақ, өз кезегінде халықаралық қатынастар мен сыртқы саясатты жүргізуде хан басты ретінде осы тапсырылған сұлтандар, батырлар, билер өзіндік келіссөздерді жүргізіп, таяу алыс шеттерге сапарға шығып, егемендігімізді, ата заңымызға деген өзіндік дәуірді біздің президент, мемлекет басшы және сыртқы ішкі саясатының негізгі анықталуына және Қазақстандағы ел халықаралық қатынастардың биліктің бірлігін бейнелеп отырды. Конституциялық мызғымастығын адам мен өзіндік құқықтары мен бостандықтарын және де өзіндік жаңағы кепілі ретінде сақталып отқандығын түсіндіреді. Біздегі саяси институттардың заң шығарушы органды жетілдіру мақсатында екі палаталы парламент жұмыс жасайды. Біздің еліміз президенттік республика болғандықтан үкімет деп аталатын атқарушы биліктің басшысы да президент. Сонымен Қазақстандағы қоғамдық қозғалыстар, саяси ұйымдар өзіндік дамудың
өзіндік дамудың шартты түрімен негізгі бес кезеңге бөлінді. Біріншісі, 1986 жылдың күзінен 89 жылға дейінгі аралық партия ізін қоған құрылымдардың өзіндік қалыптасуы. Яғни жастардың саяси пікір, саяси клубтарын, өзіндік жаңағы ағартушылық қоғамдық азаматтық бастала қозғалыстарының би ресми бірлестіктерінің жасыл майдан және тағы да басқа экологиялық топтардың пайда болуы. Демографиялық ахуалдың өзгеруі 1991 жылдан Қазақстанға Қазақстанда белсенді миграциялық үрдістер басталды. Қазақстан республикасында көш-қон туралы арнайы заң қабылданған болатын. Тіпті көш-қон және демография жөніндегі агенттік құрылды. Біздің еліміздің тәуелсіздік алуымен жүргізілген мұндай шаралар өмір талабына енді. Өйткені сан жылдар бойы республиканың ұлттық құрамы халықтардың есебінен мүлде азайып кетуімен ерекшеленген болатын. Ұлттық унитарлы мемлекетті дамудың басты факторларының бірі ретінде мұнымен санаспауға болмайды. Себебі еліміздің ширек ғасыр ғұмырында 500-ден аса денсаулық сақтау объектілері салынған болатын. Елдің барлық өңірлерінде заманауи медициналық орталықтар құрылуына да ең жаңа құрал-жабдықтармен жарақталған ауруханалар мен емханалар ашылған болатын. Бұның нәтижесінде Қазақстанда демографиялық ахуал жақсарып, халықтың табиғи өсімі 1.7 есеге дерлік артылған болатын. Дүниежүзі қазақтарының құрылтайы 1992 жылдан бастап өткізілген болатын. Құрылтайда қабылданған шешімдер аясында атқарылған шаралар нәтижесінде атамекенге ширек ғасыр ішінде 1000-ға жуық отбасы көшіп келген болатын. Осылайша ел халқының саны 1 миллионнан астам қазақтармен толығып отырды. Осы дәрісімізді қорытындылай келгенде президентіміздің жарлығымен ата бабаларымыздың өзіндік тәуелсіздікке деген, елімізге деген әлеуметтік экономикалық жағдайымызды жақсарған сайын халқымыздың да оның ұйытқысы қазақтардың саны өсіп, құрамы күшейіп, барлық баршамызға анық және болашақтың кепілі болатындығына сенеміз. Назарларыңызға рахмет.